Бәрі жақсы болады деген ойдамын. Інім келем дегенше үйді әдемілеймін. Все. О, сәлем, достар, сіздермен болған мен, Айнекен. Достар, бүгін маған не болмады десеңіздерші, не болмады десеңіздер. Бүгін бәрі болды. Бассейннің түрі мынау. Еще так інім келеді жақында, уже 1-2 күннен кейін келеді ғой. Это катастрофа. Катастрофа, достар. Маған інімнің үйін аяқтау керек. Творческийге қойсам, әділдік емес болып қалады. Одан да біз қазір үйін аяқтайық. Немесе аяқталмай тұрып келіп қалса, онда в принципе, менің үйімде тұрар. Оған мен жасыл кровать, өзінің қалағанын бәрін істедім. Міне, өзінің құпия сундугы. Мен бұны мынандай не деп ойладым, баста сөйтіп ойлағам, өзі қойып қойыпты құпия сундугын, енді біліп алдым. Так, енді, достар, төбесін жабу керек. Төбесін жабуға кеттік. Зомбилар шықпай тұрғанда вороттан шығамыз. Что, орман жасау керек бізге. Жете ма екен? Білмеймін, достар, мен тіпті білмеймін. Жете ме екен, жетпей ме екен. Мен отырып қалдым. Так, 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 так. Мен үнемі тексеремін, видеом түсіп жатыр ма деп. Әйтпесе катастрофа боламын. И сосын қаным қарайып, қайтадан бастаймын. Меніңше, достар, жетпейді. Жетпейді. Әлде осы жиектерді осы екеуден қойып, одан кейін. Здорово. Здорово. Хотя болады. Мына жақты деп қойсақ та болады ғой. Так. Уф. Опять. Достар, түн болды. Зомбилар жүр ма? Че-то маған ұнамайды, зомбилар аяқ астынан шыға салады. Мирно да тұрса, онда істей едім, бірақ не хватит. Ұйықтай қалады екенмін. Ух, жаңағы не болғанын көрсеңіздер ғой, маған скелет оқ атты, и сосын жоқ болып кетті олар. И вот. Адам жүрген кезде шығатындай болып кетті ол қазір, достар. Жаңа версиясы сондай болған. Жаңа версиясында бірақ бұл жақтан да портал табуға болады. 9:30 кетті ма сенікі? Иә. Так, енді, достар, жалғастырамыз. Қасында кеше қыз бар. Қалай қалай болып жатыр, құдай ай. Бала, қасымда кеше қыз бар. Боламын десе, сен не қайтамыз рас. Так, енді, достар, жетпей қалды. Інімнің үйін аяқтау керек. Егер мен аяқтамасам, Иә, сендер жақсысыңдар, иә, жамансыңдар. Тұңғыш десем, Қойсай, не болды сенше? Тұр, жүрсің, жүрсің. Так, енді, достар, Так, мынаған. Так, енді, достар, бассейннің түрі анау. Ештеңе істелмеген ғой мен бұрынғы тұрып жатқан үйімде. Достар, мен творческийге қоя ма, комментарий жаза кетіңдерші. Творческий мен інімнің, яғни менің үйімді аяқтасақ, қалашық салу керек қой маған. Үш анау магазин бола салсын, мына біздің үй бола салсын. Не болыпты соншама? Комментарий жаза кетіңдер, ал мен ойланып, сіздердің жазған комментарияларыңызды оқып, біреуін таңдаймын. Всем пока.